Жүзден жүйрік мыңнан тұлпар. Оның дауысы құлақтан кіріп бойды алатын, жан жүрегіңді баурап еліктіріп әкететін құйқылжыған дауыс еді. Шашы түйеулі, үстінде ақ көйлегі, аяғында биік өкше туфлиі, езуінде күлкісі. Табиғи, жылы жымиыс. Оның ар жағында қаншалықты ауыртпалық жатқан иесі ғана біледі. Күләш Байсейітова ештеңеге қарамастан өмірдің қайнаған ортасында жүруші еді. Міне құрылысшылармен кездесуге келді. Ал мынау кезекті гастрольде жүрген сәті. Ана настолько была органична, настолько была талант. Сегіз қырлы, бір сырлы, нағыз дарын иесі еді. Қасыңызда отырып әңгіме айтса, бір сағат болсын, бір күні болсын, жалықпайтындар едіңіз. Ерен табыс. 24 жасында КСРО халық әртісі атанып, Сталин сыйлығына ие болады. Ол ән салуды бала кезінен бастаған еді. Әкесінің аузынан шыққан ән, жыр, қиссаларды жаттап алатын. Бірақ оларды ұлттық дәстүрге сай төмен дауыспен орындайтын. Ал кейіннен оған табиғаттың берген сыйы жоғары колоратуралық сопрано екені белгілі болады. Ол сахнада талай кейіпкердің рөлін сомдады. Қыз Жібекте Жібек, Жалбырда Хадиша, Пучинидің Чио-Чио-Сан операсында Чио-Чио-Сан, Ертарғында Ақжүніс. Ол өз партиясын орындап қана қоймай, сол кейіпкерге айналып кететін. Күләш сахнадағы көрін күнделікті өмірде де жоғалтпаған. Она была очень изящная, худенькая была. И, значит, даже летом в жару она одевала крепдышиновое платье. И сверху у нее всегда было, знаете, ну, если по-казахски... Өте әдемі нәзірі еледі. Тіпті жаздың ыстығында да крепдышин көйлек киіп жүретін. Ал көйлектің сыртынан беш бетін тастамаушы еді. Гүлді крепдышин көйлегі мен әдемі алқасы иесінде қалып қойыпты. Өнермен бауыры болатын, көрерменіне жақын еді. Гауһар тастай жарқылдайтын, минутына мың өзгеруші еді. Әртістігінде мін жоқ. Замандастары мадақ сөздерін аямады. Кей кездері Күләш жоғарғы нотаға келгенде тоқтап қалып, осы сиді ертең айтып беремін, жарай ма, дейді. Міне жұрттың ол ешкімді менсінбейді деп, мені атымен қорқытып жүрген жұлдызы осындай. Күләш дайындық кезінде бар күшін, ерік жігерін салады. Ол халықтың қызы, әртіс болуды өзінің бақыты деп біледі. Жаңалық көрсе, бойына сіңіруге тырысады. Оны мен бірге жұмыс істеу мен үшін үлкен қуаныш. Күндіз дайындық, кешке концерт. Әр күні осылай өтеді. Оның үстіне Күләш Байсейітова жоғары кеңестің депутаты. Жұрт одан көмек сұрап келеді. Ол ешкімнің мәселесін қайтармайды. Пәтеріміз 4 бөлмелі еді. Анам соның біреуін өзіне кабинет етіп алды. Біреуге балабақшадан орын керек, екіншісіне жұмыс, енді біреуге баспана. Ол депутат ретінде талай адамға көмектесті. Көп замай, оның өзі де көмекке зәру болады, бірақ сыр бермейді. Өгей ұлы қайғылы қаза табады. Артынан кенже қызы көз жұмады, бірақ ол сонда да мойымайды, сахнадан қол үзбейді. Жүрегі мен басының ауырғанына да қарамайды. Она еле-еле встает, еле-еле подходит за кулисы. Орнынан әрең тұрады, сахнаға әрең деп шығады, бірақ сыр бермейді. Жүрегінің ауырып тұрғанын сездірмейді, ролін ойнап шығады. Сахна сыртына шыққаннан кейін құлап түседі, бірақ сырқат екенін көрерменге білдірген емес. Бар болғаны 45 жаста еді, 1957 жыл. Мәскеу кезекті өнер 10 күндігі. Күләш Байсейітова осы іссапардан оралмады.